Батыс Қазақстан облысындағы бірнеше ауданда төтенше жағдай режимі жарияланды. Өйткені қызыл судан келер қауіп жоғары. Облыстағы Деркөл, Өлеңтер, Шыңғырлау, Шешін екі өзендері арнасынан тасып, елді мекендерге қауіп төндіруде. Толығырақ алдағы сюжетте. Облыста 13 наурыздан бастап ауырайы күрт жылынып, кей уақытта ауа температурасы 10 градус Цельсийге дейін көтеріліп, тілсіз жаудың қаупі еселене түсті. Биылғы қыс маусымда жауын шашын аз түсіп, қатты аяз апталап сақталғандықтан жердегі тоңның қалыңдығы 1 метрге дейін жетіп, ерген қар суы әбден әбігерге салуда. Қазгидрометтің өңірдегі филиал өкілдерінің мәліметінше, бүгінгі жағдай бойынша облыс өзендеріндегі су қауіпті деңгейден асуда. Әсіресе Деркөлдегі жағдай өте күрделі. Бүгінгі таңда Шыңғырлау, Өлеңті өзендерінде су деңгейінің жоғары деңгейі сақталуда. Касталов аудан аумағында өтетін Қара өзен су деңгейі Ресей Федерациясынан келіп түсетін суларға байланысты көтерілуде. Бүгінгі күнде Қара өзен қайынды ауылы тұсында су деңгейі соңғы тәуліктің ішінде 1,5 метрге көтеріліп, қазіргі деңгейі 665 сантиметрді құрады. Жалпақтал елді мекен тұсында 60 сантиметр көтеріліп, соңғы тәуліктің ішінде су деңгейі 672 сантиметрді құрады. Аймақта кешегі күннен бері Орал қаласы мен Бәйтерек, Шыңғырлау, Бөрлі аудандарында көктемгі су тасқынына орай төтенше жағдай режимі енгізілді. Қазір Деркөл өзенінде қауіпті деңгей 650 сантиметрді құраса, Белес ауылының тұсында 673 сантиметрді құраған. Ал шағын өзен арнасынан 1025 сантиметрге көтерілген. Жалпы облыстағы үлкенді-кішілі өзендерді барлығында су деңгейі жоғары. Орал қаласының аумағындағы өзендер сағат сайын бақылауға алынған. Қала әкімі Миржан Сатқановтың айтуынша, қазіргі кезде шаһар маңындағы бірқатар саяжайлар мен ауылдарда күрделі жағдай қалыптасып отыр. Қарын судан бөлек жоғары жақтан тасқын келуі ықтимал. Деркөл өзеніне қазіргі таңда үлкен мөлшерде судың жүріп жатыр. Әсіресе Деркөл өзенінде мұз өте көп. Сондықтан осы бағытта жұмыстарды қарап жатырмыз. Жалпы қауіп өте үлкен, өйткені Деркөл өзенімен арғарай бәлкім қазіргі таңда мына жақтағы Росток, сонымен қатар Ветелки, Маштакова жағындарында судың басу мүмкіндігі бар. Егер осы мөлшерде су арғарай ағатын болса, онда жалпы Оралымызға да үлкен мөлшерде судың асуы мүмкін. Облыста бүгінгі таңда 200-ден аса эвакуациялау пункті жұмыс жасап тұр. Ал өзен маңындағы саяжай халқына тілсіз жаудан қиындық туғанда қауіпсіз аймаққа көшірілетін болады. Әзірге облыста бірде-бір тұрғын үйдің су астында қалу дерегі тіркелген жоқ. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК, Қыркүйек телеарнасы.